Шымкент мегаполис статусын егеленгелі құрылыс нысандары қарқын алды. Әсіресе қала келбетін ашатын заманауи тұрғын үйлер бой көтере бастады. Примері тұрғын үй кешенде осы санатта. Көпқабатты тұрғын үй Нұртас шағын ауданында бой көтерген. Жаңа нысанның қызыл лентасын қала әкімі Мұрат Айтенов арнайы келіп қойды. Жилищного комплекса премьера. Жаңа тұрғын үйді араламас бұрын қала басшысы Мұрат Дүйсенбекұлы тұрғындарды құттықтап мереке алдындағы лебізін білдірді. Сонымен қатар сәулеті келіскен құрылыс қалада әлі де бой көтеретіндігін айтты. Осы біздің Шымкент қаласында мына премьера үй кешені салынып отыр. Мына біріншіден мына үй егелеріне пәтер алғандардың бәрін шын жүректен құттықтаймын. Қоныс құтты болсын. Осындай үйлер біздің Шымкент қаласында ары қарай да салына берсін. Бұл нұрлы жер бағдарламасының құралдары бізде мына біріншіден мына фонд гарантированное жилищное строительство деген бізде қор бар. Екіншісі мына акционер қоғам бізде Жилстройбанк бар, бірігіп осы үйді салған бағдарламаның құралдары болып саналады. Сол себептен мына бүгін осындай күнде, осындай үлкен мейрамның алдында үй егелеріне қоныс құтты бола берсін. Осы үйлерде әрқашанда сәбидің дауысы естіп, осындай құрылыстар, қолжетімді құрылыстар Шымкентте дами берсін. Премьера тұрғын үйі 2-5 қабатты үйден тұрады және мұнда 80 пәтер бар. Заманауи үлгіде салынған. Құрылыс кезінде 200-ге жуық адам жұмыспен қамтылған. Сондай-ақ қала басшысы тұрғын үй құрылысының сапасын жоғары бағалады. Нұрлы жер бағдарламасы аясында 298 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілсе, осы жылы 104 үй пайдалануға беріліп, 5800 отбасы жаңа пәтерге ие болмақ. Ал премьера тұрғын үй кешеніндегі пәтерді 7-20-25 бағдарламасы арқылы сатып алуға болады. Нұрлан Пайызов, Нұрланбек Саитов, Саят Асанханов, Нарньюс.